Hangmilleri 1 milyon, kalplarında 5 gün geçiyor, tamakta çocukları var. Yersen kaçadasın? 16'da. 16'da. Münek ya zamanımız. Estos almaysız, özünüz onu remont çastamaysız. Nema, Almas bağırımız? Koleji okuyatkan balağa 200 milyon, üstündeki 800 milyon satsa. Kaçı bu? 400 milyon, 300 milyon. 600 milyon da? Sonunda yakışadık. 20 günde 600 milyon denge tabu. Çaksa. Tamasa. Мынаган бүкүл материал менен биздик эми болгондо 2 миллион болуп жатыр жумушу. Мына машина 200 миң каржы салып жатыр. Кымбат машиналарды жасоо оңой. Керемет мастердин эстосунун алдында машина турмайт. Кудайга шүгүр, ДТП Алматыда ДТП көп. Болмас элде. Менде эсто бар. Оны қалай жүргізсем болады? Біреуге маркетолог болсам, қанша ақша табамын? 10 мың теңгемен қалай бизнес бастауға болады? Көлік жөндеу саласында қанша ақша табады? Мен машинамды жасатайын деп едім. Қайда апарса болады? 15 жастағы бала немен айналысын? Стоп! Осы сұрақтардың барлығына түгел бүгін жауап қарастыратын боламыз. Мен бүгін Шалқар және Медет бауырымыздың жасап отқан кәсібіне келіп отырмын. Ежетежелі осы автосервис саласында алып сату болсын, жөндеу болсын, түгел сұрақтарына жауап беруге тырысатын боламыз. Қыр сырына кірісетін боламыз. Бұл сала шындығында сізге арналған сала болуы мүмкін, немесе сіз қызығатын сала болуы мүмкін, сіз іздеп жүрген сала болуы мүмкін. Оның үстіне жай ғана ешқандай үлкен қаржы салмай-ақ, тек қана белгілі бір нәрселерді үйреніп алу арқылы ғана айналысып өтуге болатын салалардың біреуі. Ендеше кеттік, каналға жазылып алыңыз, тіркеліп алыңыз, видеоны соңына дейін көріңіздер. Медет бауырымыздың кәсібіне келіп отырмыз. Ол кәсіп болғанда қазір бір ерекше кәсіп. Бір Алматы қаласындағы көптеген, даже жүздеген эсто, яғни автосервис орталықтарының біреуісіне келіп отырмыз. Бұл сервис кім Медеттің өзінікі емес, бірақ осы жерде жүріп, өзінің напақасын, кәсібін жасап жүрген азамат. Сол кәсібін қазір қанша тауып жатыр, қалай жасап жатыр, қалай бастады, неден бастады, яғни ешқандай ақша салмай, ешқандай эсто құрмай, жай ғана білімнің көмегімен қалай кәсіп жасап жатқанын қазір соның куәсі боламыз. Мәке, өзіңіз бастап айтыңызшы, неден бастадыңыз жалпы осы автосервис саласына қалай келдіңіз? Неден қай жылдары бастадыңыз басынан бастап? Мен өзім такси айдап жүргем. Қанша? 13 жыл такси айдап. Иә, такси айдап жүргем. Сонымен бір өзбек азаматтармен нетіп, ол үйден есту аштық аяқ астынан. Келісіп, да? Келісіп. Олар істейді, олар істей біледі. Біз сол кезде түсінгенім, біз жабайы түрде жасаптық. Сол 35-ші ағымда оқыдым мен. Мен көрдім, что бизнес бастаудың қалай дамуға болатынын, қалай елге жақсылық жасауды нетуге соны түсіндім. Что өзіміз өзіңе оттаған хайуаннан гөрі елге де көмегіміз тисін деп осындай бизнестерді көрдім, үйрендім, содан бастап үлкен эстолармен кеп келісім шарттарға кеп отырдым. Эстолармен қалай келісіңіз? Мен эстолармен келдім, мен оларға айттым, что мен сіздерге клиент әкеп бере аламын, менде сарафан радио болды өзімде. Клиент әкеп бере аламын, 5% бересіздер ме деп. Олар айтты, болды, сөз жоқ, сіз клиент әкеп беріңіз. Мен бірақ олардан екі условие қойдым. Бірінші качество, екіншісі уақытында шығу керек машина. Алар сияқты ана машинадан алып, ана машинадан 3 машина жасайтын болса, ұтылып қалатынын түсіндім. Мынау жаңа 2018-2019 жылғы машиналар, мына машиналар. Бұлар Кореядан келген машиналар. Бұларды бізге сатып алып келеді де, осылай жасатқызып, өзіміздің азаматтарға сатады кейбір кездері, енді арзан бағада алып келеді, міне былай оны көріп. Біз осындай жақсы эстоларға келіп, көріңіздер міне, қалай несін жасаған заводской шоптермен қойып береміз. Көрдіңіз бе? Бүкілі, мына күлі ауыстар. Мына жерінен тесіп алған мынау авторобот дейді мынау. Авторобот деген осындай болады, міне. Автороботтың қызметі не? Авторобот мынау миллиметрмен қояды. Әр несін точкасын үшін, что диагоналына есік жапқан кезде көресіздер ме міне қараңыздар. Міне көрдіңіздер ма, сызығы ровно шығу керек. Мынау сонда мынау жөнделген ба или ауысқан ба? Ауысқан мынау. Басқа неден алған? Басқа құрылғыны әкеп ауыстырғанбыз. Енді жаңа машинаға жөндеуге болады, бірақ ол енді жасалғанның аты жасалған, бірақ жаңаны қояды, роботпен автомат құрылғыны сатып алып келеді.
Сон қоятын болсаң, завод көп шығады новый. Жөндегеннен көрі осылай неген құрастырған дұрыс па сонда? Енді ол солған машина бүктеледі. Бүктелген машина тряпка сияқты. Майлық тряпканы қанша жүрсең де ол бәрі тряпка. Ал енді бұның мынау корейский машиналардың диаметрі 4.5 болады. Талшынасын көрдіңіз бе, қараңыздар. Міне, өзіңізді қараңыздаршы, міне майысып кетеді. Міне, қолмен майыстырады ол болады. Бұларда качество жоқ. Жаңа машиналардашы. Бұлардың талшы емес, өте жұқа болады темірі. Бұның стоппер деген сварка бар бізде. Солмен жұмыс істеткізеді балалар. Робот міне, мынадай 4 несі болады аяғында ұстайтыны. Қараңыздар. Міне. Көрдіңіз бе, мына крылоны ұстайды астынан шы. Бұл диагоналды шығарады, осыдан шығарады. Жақсы, енді мынаның мысалы. Осы жұмыстың бағасы қалай болады? Қанша болады? Мына көлік біздікі 1.5 миллион болады. Жұмысы да? Жұмысы. Артын соғылған, со артын дұрыстау, жөндеу. Артын жұмыстан ремонттап, біз түгелін біз өзіміз мойнымызға аламыз. Электрикасы бар ішінде. Лавой салынады, герметикпен отырғызады, заводской пломбалар салынады. Бүкілін біз өзіміз мойнымызға аламыз. Содан кейін осындай баға болады. Оның жарайды, 1.5 миллион жұмысы. Себестуымыз қанша? Мынаның крылосын алып келеміз. Қараңыздар, крылосы. Бұның крылосы 300 мың, 200 мың теңге болуы мүмкін. Әрқалай мына задний крыло деген қымбат жүреді. Ол мына 10 мың болады. Лавой 50 мың теңге болуы мүмкін. 25 мың теңге болуы мүмкін әрқалай. Лавой китайский, оригинал лавойлар бар. Плафондары. Әр плафонды заказ бересің Кореядан. Әр плафон 30 мыңнан басталады. Біз клиентті ешқайда бармайтындай, ешкім запчасть іздемейтіндей сондай не жасап береміз, что ол бір затына бармайды. Айына қанша табыс табады сонда? Айына 300 мың таза пайда өзім. Қанша машина шығарам дедің жа? 4-5 машина шығарам. Сонда әр машинадан 50, 60, сондай қалады. Да? 70 сондай қалады ғой. Енді ол ана ұсақ түйек мысалға барып, визға барып береміз. Біз визға барып береміз, ол тегін. Визден барып береміз. Визден не істейсіз? Диагностика береміз. Аналитика жасап береміз. Что қай жерге естуға машина апаруға болатынын, қай уақытта саған шығарып беретінін, и қандай качество екенін шығарып беретінін, диагноз зазорларын ровно қойып беретінін. Сіз сияқты кеске келген солған машинаға не қоя алатындай, баға қоя алатындай, оценка ете алатындай болу үшін қанша уақыт керек адамға? Техниканы білсе болды, шпаклевканың көзіне көріп тұрады ғой адам баласы. Жасаған адам баласы емес, қарап тұрып біз білеміз машинаны. Мен өзім 120 машинадан міндім. Алып сатумен айналысып көрдім. Содан кейін мен білемін оны. Мінекей достар, осылай да егер сізде көлікке деген қызығушылық бар болса, вот осындай техникадан хабарыңыз бар болса, машинаны мініп, біраз машинамен тоздырған болсаңыз, өзі қырсырын кішкене білетін болсаңыз, дәл осы медет секілді кәсіпке айналдыруға болады екен. Яғни эстолармен барып келісіп, солған бұзылған машиналарды апарып, процентін үстіндегі пайдасын алып, ортадағы жұмыс жасауға болады. Яғни эсто салмайсыз, өзіңіз оны ремонт жасамайсыз. Тек қана клиент пен мастердің ортасында келісу жүргізесіз. И соның пайдасын көресіз. Яғни осымен де кассо соға болады екен. Шындығында. Өзіңіздің эсто істеп тұр ма? Қазір моментте, данный моментте істеп тұрған жоқ. Менде өзбек азаматтары не істеп жүреді? Ол жігіттер қазір карантинде кіре алмай жатыр. Бері қарайшы, звондап жатыр. Құдай берсе қалай нетеді, кіреді. Менде өзімде автороботымды салдырттым. Камера покраскасы салдырттым. Несек салдырттым. Қазақ жігіттері табылмады ма сонда? Қазақ жігіттері табылады. Қазақтардың бәрі ойы қазақ дамыту емес, бір күндік тамағын ойлайды. Бір күнде 10 мың теңге тапсам, 20 мың теңге тапсам, содан болды деп ойлайды. Олар басқа эстоға барып 50-50 істеткізіп, 50-50 отырғанын олар бізді адам құрлы көрмейді көбінесеші. Ол соны өзі істеп, бір бамперде 25 мың болса, 20 мың теңгесі өзіне қалуы болады ғой. Ол үйтіп істегісі келмейді. Біздікілер сразу 12,5 мың теңге анаған бере салғысы келеді, 12,5 мың өзі алады, болды. Күні 2 бампер жасаса 25 мың теңге алады. Сонда ғана өзінің бір күндік нәпақасын ойлайды. Мастерлердің көбісі қандай ұлттар сонда? Қазақтар ерінеді деп жатырсыз, басқа ұлттардан ба сонда? Ауғанстандық балалар істейді көбінесе, өзбек балалар істейді, тәжік балалар істейді, орыстар көбіне жұмыс істейді. Қазақ балалар мен жас балалар жүр, құдай берсе енді бізде поколение өсіп келе жатыр, олар үйреніп жатыр. 10 эстоның қаншауы қазақ, қаншауы басқа ұлт? 100-ден бір 5% 16% 5% қазақ. Қазақ 5% қазақ. Яғни ақшасы көп, пайда көп түсетін нарықтарда шындығында
Қазақтан басқа ұлттар жаулап алған. Осы әсіресе осы автосервис саласында, оның ішінде алыпсату болсын, жағы ремонт болсын, жөндеу болсын, жағы басқасы болсын, жағы соның барлығын орыс ұлтынан бастап басқа ұлттар көбісі жаулап алған. Түрік дейді, жаңа тәжік, ауған деп жатыр. Ал қазақтар көп жағдайда біздің өкінішке орай өте пайдасы аз кәсіптерде жүреді. Шалқар бауырымыз қазір Медетпен бірге жұмыс істеп жатыр. Көп жағдайда Медет көбіне сату жағына ыңғайлы, сату жағына бейім адам болатын болса, ал Шалқар кастапроф, яғни шеберлігі жағынан машинаны жөндеу, маляр, бояу сол жағына нағыз шебер. Қанша жылдық тәжірибе Шалқар? Мен осы салада кастапроф болып жүргеніме 12 жыл болды. 12 жылдан тәжірибе. Осы 12 жыл болды, иә. 11 бітіргелі оқуға түскелден бастап осы Естода машина краскілеумен айналысып жүрмін. Шалқар мен Медеттің жасап отырғандары осы саланы, именно кастапроф саласын, машинаны алып сату саласын өздерінің тәжірибесімен барынша тегін әзірге бөлісіп жатыр да. Мысалы Инстаграм болсын, Телеграм канал болсын, Ютуб каналдарда бұйырса, сол каналдарға сіздер міндетті түрде жазып алуыңыз керек. Егер сіз осы саланы сіздер кәсіп қылам десеңіздер, үйренем десеңіздер, осыны бір жанұяны асырайтындай бір мамандық қылам десеңіздер, осы жігіттер үйретуге дайын. Енді қазір Шалқар осы детальдар айтып кетші, қазір осы қандай көлік, қандай жұмыс жасалып жатыр, қанша теңгеге, оның мысалы себептеріміз қанша мысалы. Енді бұл салада жақсы ақша табуға болады. Мысалға мына машинаны десек, бұл машина енді жақсы машина болып есептеледі, бір қымбат машина деп есептейміз біз. 150 мыңға селініп жатыр бұл. Бұл бастағалы 2 күн ғана болды. Қандай көлік? Бұл Toyota Highlander 2013 жылғы. Енді қандай детальдар жасалып жатыр? Бұда есік пен құрылғаны. И артқы бампер 3 деталь и полный полировка. Бұның бағасы 150 мыңға істеп жатырмыз. Жоқ, соғылмаған, қырылмаған, тек қана бояу. Иә, бұның малярлық жұмыс. Иә, малярлық жұмыс. Бұған енді 3 күнде 150 мың теңге. Ал шығын қанша кетеді? Шығын енді оның шығын жақсы-жақсы материалдарды алып істеп жатырмыз біз. 40-45 мың теңгеге кетеді. Мысалға 45 мың теңге бұл машинаға біз арнай алып, біз қымбат жақсы материалдар алдық, бірақ сол материалдар бір 100% бұл машинамен бітіп қалмайды. Келесі машинаға қалады. Бұл машинаны өзіміз біз бөлек бір ерекше қылып алғаннан кейін, оған ылғи қымбат материалдар 45 мың алдық. Бірақ ол 100% қолданылмайды. Келесі машинаға қалады. 45 мыңға біз ақшаны аямай 45 мыңға ең қымбат материал алдық. Түсінікті. Яғни бір сатылып алған материалды бірнеше көлікке, жұмысқа пайдалануға болады. Пайдалануға болады. Әм одан кейін бұл 3 күннің міне бүгін 3-ші күн істеп жатқанымызға, мен толықтай осы 3 күннің ішінде толықтай осы машинамен ғана айналысып жатқан жоқпыз біз. Арасында басқа машиналарды істеп жатырмыз параллельно. Түсінікті. Мына машина 200 мыңға жасалып жатыр бұл. Бұл машина кішкене шеберлікті қажет етеді. Материалдан бұда құрылу, бампер, осы екі деталь ғана. Бұл не? Бұл да бояу ма, әлде жоқ? Бұдан негізгі основным жұмыс бұл ұрылған, кішкене қаттырақ, мына жер қатты ұрылған. Бұны біз бір күнде уақыт кеткен жоқ, осыған дейін жеткізгенге дейін бір 2-3 сағаттан бір 2 рет істеген шығармыз. Түзедік. Енді міне малярына жетіп тұр, қазір шпаклевкасын жағып краскілейміз. Бір бұйыртса бір асып кеткенде бір жұмада бітіреміз. Бұның алынған жұмысы үшін алынған ақша 200 мың. Енді бұған кететін материал, енді 30 мыңның материалы шығар. Бұл жерде кішкене қандай материалдар нақты? Нақты енді бұл жерде шпаклевка, одан кейін малярдың сол керекті жаңағы наждағы краскасы, лагы 30 мыңнан аспайды. Сіз қазір мына клиенттер ешқандай рекламасыз келіп отыр ғой? Иә, бұлар рекламасыз. Бұрынғы өзіміздің Сарафан радио, иә, бірінен бірі естіген клиенттер. Шындығында қазақ Алматыда қанша Естобар болса, ешқайсы жұмыссыз емес деп ойлаймын. Техника өте көп қой қазір. Бір отбасыда жоқ дегенде бір 2-3 техникадан бар. Сондықтан жұмыс жақсы істейтін адам. Қазір өзің мына жерде қанша техника тұр? 5-6 машина тұр ғой деймін осы жерде.
кишигирим бир эстонун өзү. Калан шет жагасында жай гана эсто. Медеттин үй жагында салынган. Сонун өзүндө 6 техника тур. Алы крем деушилер көп. Очередьте турган. Очередьте турган. Ар көп. Биз өзүбүз үлгүрмөй жатırбыз. Капот крылосу мен канча караса болсуздар? Себестоймусу канча? Мынанын бизге калай жасап, капот крыло болмоло, бампери бар, бунан усак-усак деталдар көрсө, пластмасс деталдары бар, түшүнөсүзбү? Мынаны биз ар деталын эткенгизде биз жумусуна гана 400 миң теңге алдык. 400 миң. Жумусу? Себестоймусу. Себестоймусу. Еще? Үстүнө эмгек акысы барбы? Иә. Канча? Эмгек акысына алып отурмуз го 400 миң теңге. А, несе шыгынышы? Энди ал ар кылай бампер өздөрү кандай алып келеди пластмасс. Булардын машиналары бизде бар детальдар. Мына Mercedes Gelandewagen'дердин жаңы чыккан машиналары. 5-5'лердин бизде бар нелер. Түшүнүктү. Канча убакта бүтөт бул? Канча убакта? Райда бүтөт. Райда шабыт, э? Кредит калган көбү. Көп баратта сол үлкен кисилерге касперетпе немен төлөйүнчү деп кредит корагаш. Сол. Энди ал төлөгө 10 менен төлөгө болмуш нелер менен сөйлөшүп берем. Ремонт мы? Ремонт. Ремонт да бөлтүлүп. Ондай да мүмкүндүк бар. Ондай да мүмкүндүк бар. Сиздин ошол жерде эгер акесеңиз, сонда 5% меники. 400 миңдин 5% канча? 20 миң теңге. 20 миң теңге. Жай гана клиентти алып келип келген үчүн просто 20 миң теңге. Осындай айына мисалы канча машина кеп тустоого болот. Запчастар көп жагдайда кайяктан аласыздар? Запчастарды мынау азыр тийишпей чыкты, көп нелер мисалга. Аладин деген нелер бар, көп нелер бизде. Карсетинден барып алабыз, Жибек жолдон алабыз. Көбүнесе Кытайский болот ма? Жок, муну мына Корейскийден көбүнесе Кореядан алдыртабыз. Мына крылону Кореядан алып келди. Биздин жумушубуз 400 акым теңге болот. Мындай көлүктү 2,5 миллионго сатып алады. Мына солган күнчү. Мына мындай кузовту көрүңүз мүнө? Алып сатарлар ма сонун? Алып сатарлар го. Сонун алып жасап чыгарып сатат. Мынеки көрүңүз чыккан мына диагноз несин. Биз осуну мынага коюп чыгара алат. Не коюп чыгара алат. Мына рамада отурат. Мына продукт. Көп он билмей калат сатып алган кезде. Биз жасап беремиз, что темирин көрүңүз мүнө? Биз кайдан эгелейбиз. Чыгарып жасап бере алабыз. Мына өз эсиги, өзү бар калат осунда. Мына крышадан көрүңүз мүнө айыскан жерлердин баасы. Осунун баары өзүндө калат. Осы машинаны біз өзіміз ешқандай несін етпей алмай айтамын ғой бізге капотына кеп берсе Гелендваген капотын істеп бере аламыз сондай мастерлерді тауып алдық біз мына қазір мысалы қаншаны жұмыс жасап жатырмын мынаған бүкіл материалмен біздікі немен болғанда 2 миллионға істеп жатыр жұмысы потому что бұны ол 8 миллионға сатады 2 миллионға алды 2 миллионға бізге береді болды ол жүгірмейді затына фарын алып келуге пластмассын алып келуге жүгірмейді ол ешқайда қараңыздар менің қазір осы жерде түсінгенім бір көліктің маңайында бірнеше адам өзінің кәсібін дөңгелетіп жатыр яғни ең бірінші әрине мастер яғни шебер осыны жасап білетін детальдарды жасап білетін өзінің қалпына келтіріп білетін адам өзінің кәсібін жасап жатыр ол таза өзінің еңбек ақысын қол еңбегінің ақысын алады мысалы жөндесе бояса сыласа деген сияқты өзің қалпына келтіріп берсе өзің еңбек алады екіншіден макең сияқтылар макең мысалы клиентті мастерлерге жолықтыру арқылы өзінің үлесін алып қалып жатыр осылай да кәсіп жасап жатыр яғни бұл екінші кәсіп түрі үшінші яғни бұзылған соғылған ес болмаса сондай бір көліктерді не істейді сатып алады қолжетімді бағада өте арзан бағада и шеберге әкеледі немесе макеңе айтады и оны дұрыстап әдемі жасатып алады жасап болғаннан кейін барып сатады перекупщиктер одан да жап жақсы өзінің кәсібін дөңгелетіп табысын тауып жатқандар да бар екен менің түсінігім бойынша осылар ғой мынау иә дұрыс айтасыз міне мен мына машинаны бәке 2,5 миллионға алдым алла тағала жасап шығарамын оған бір 500 мың теңге саламын 3 миллионға шығады машинашы енді 5 миллион деп тұрмын 4,5 миллион 4,8 миллионға сатып аламын қанша уақытта шығасыз бұны бір айда шығарамын несін жасау керек сонда енді бұны 500 мың шығарамын деп отырсаң оның ішіне не кіреді бұған бампер сатып аламын фарлар сатып аламын проектный банк сатып алдым мынаның краскілеймін полировать етемін
işin химчиске берем, моторду жуудуртам. Сол кирет ичинде ши. Сол. Ашык состоянияси бар нормалда. Булай состояниеси мен машинанын өтө кузумун таңдап алам өзүм басым. Мен кузумун машинадан карап алам алган кезде. Что кат соолмаган, иштери таза, орундуктар жыртылмаган, ремендери кесилмеген, рулдери таптаза, айырбак ачылмаган машиналар алам. Мына автокөлүктү 200 000 теңгеге алдык. Мен канчага машинаны алууду билем. Кандай состояниеде сатып алганды билем, сатууду билем. Бул машина автомат коробка биринчиден. Экинчиден бул машина кат соолмаган эч кандай. Бул 200 000 алдык. Энди Алла Таала буйрса көрөмүз эн нарк көрсөтөт бааны. Кайдан табасыз мындай арзан көлүктөрдү? Арзан көлүктөрдү Алматыда көбүнесе машиналар тастап кеткен элдер көп. Мисалы дворлордун арасында сондор байкап коём, телефондордун номерлерин звондайм. Сатасыз. Өзү арлап жүрөсүз бе сонда? Жок, энди көчөдө жүргөн кезде бир бир конокка бир жерге барасың, сол кезде көрүп каласың. Жүргөн жериңизде, да? Жүргөн жерде карап жүрөм. Турган машинабыз гаражга барганда карап, гараждын ээси менен сүйлөшөбүз. Жок, мындай чыгама жалпы өздөрү кабарлашып, мен сатып бер, мынаны алда өзүн жасап бер, өзүн жасап сатпай бер деген сыяктуундай варианттар чыгат. Манча теңге берсең болот деген сыяктуу. Энди ондай варианттар чыгады. Бирок энди мен алып бер деген варианттарын билем. Сатып алып бер дегенде келет. Менин жолдошпаларымдын достору, жолдошпаларым баарын апкелерине, эне карындаштарына мен айтат. Что мен машинаны жакшы көрөм, жакшы тандайтынды нени билем. Толук. Мен машинаны алып көрүп, эте алам, сатып да бере алам. Сатып алам. Я, көбүзө алып коёт кымбат машиналарды. Көрүп байкым алып койгондон кийин апарып сатып да бере аламыз. Эң пайдасы жогору болгон кандай көлүк болду алып саткан? Канча теңгеге саттыңыз? Канча теңгеге алдыңыз? Камри 30-ды алып келдим. 35-ти Астанадан. 1,950,000 алдым. Ага. 3,700,000 саттым. Пайда канча? Энди оның үстүнөн мен 200 000 теңгедей салдым. 2,150,000 сол жолу мен, тамагы мен эсептегенде. Үстүнөн почти 1,5 миллиондой көрдүм. 1,5 миллион. Алып сатууду тоже үйрөтө аласыз ба? Канча убакыт үйрөнүүгө болот мисалы алып сатуу менен алысатып? Оган көп машинаны жакшы билген адам, жакшы түшүнө билген адам оны алып сата берет. Только жакшы билүү керек машинаны, жакшы түшүнө билүү керек машинанычы. Тилин. Тилин билген адам всегда машинаны сатат. Мисалы мындай нелер барбы, табыламы? Тек гана вот малярды гана үйрөнгүм келет деп келсе, сол мисалы малярдын нагыз мастеры менен байланыштырып жүрүү сондай мүмкүндүктөр барбы? Энди сондай өзү мастерлер барбы жалпы үйрөтөм дейтин? Ондай мастерлер болсун, аксына болсун. Мен зерттеп чыктым, жалпы Алматыда ондай мастерлер көп экен. Жанегі дүзейтін адам рихтовщик дейді. Оны бір, оның өзінің бір мамандары болады. Біз мысалға араласып кеттік. Осын өзіміз дүзейміз, өзіміз краскілейміз бұны екі маман. Негізі сөйтіп бөлген дұрыс екен. Өзінің ісі маман. Дейі бөлік, дүзейтін адамды бөлік. Және майлермен айналысатын бөлік мамандық. Бөлік мамандық болғанда бір-біріне енді связанда ғой. Бөлік-бөлік үйреніп алған дұрыс. Иә. Енді көбінде мысалға өзі сондай бір адамдар өзі басын бастағаннан кейін өзі бір жағына қаратай шығады. Түзөгөнгө каратай өзүнүн кол ийкемине байланыштуу өзү кайсысын жакшы көрөт солай каратай кетсе мен мисалга өзүм осуганга дейин көп краскилемептин көбүндө үйтүп түзөп неме иштеп сонун мен азыр бөлөк чыккандан кийин энди краскилөөгө туура келди өзүм краскилеп жүрмүн азыр чындыгында автосервис саласында үйрөнөтүн үйрөнүп алууга болотун өтө көп тармагы көп сонун бир тармагын немесе бир нече тармагын сен ийгерип алсаң сен өмүрлүк былай айтканда кәсіпті үйреніп алдым деген сөз ғой. Сұранысқа ие шебер бола аласыз. Сұранысқа ие маман бола аласыз. Сізді былай айтқанда өздері іздеп келетін болады. Көліктер былай айтқанда кезекке тұратын болады осыны жөндетуге, сізге істетуге деген сияқты. Шындығында енді толығырақ ақпарат енді айта берсе өте көп. Толығырақ ақпаратты тегін бөлсем деп отырған осы Шалқар Медет бауырларымыздың әлеуметтік желісінде Instagram, YouTube, Telegram каналдарында бақылап отырсаңыздар үйрене аласыздар. Жақсы эстон мен жаман эстонның, нашар эстонның айырмасын қалай айырып алуға болады мысалы? Мен көлігім бұзып алдым, соғып алдым. Мен енді бірінші кезіккен эстонға кіріп кетпеуім үшін не нәрселерін білуім керек, не нәрселерін қарауым керек? Олардың қарайтын несі жоқ, істеген ісіне қарау керек. Шпаклёвкамен чыгаратын болса, ол эстода, значит, ол просто жай ғана жағып, алдап жібере саласыз. Шпаклёвка жағылған болса, көп машина қатты. Ол значит, сізді алдап отыр. Оны рихтовать еткен суретке түсіргізу керек, көрсету керек, қайсы көрсетіңіз деп. Әр нәрсенің отчетын сұрап отыру керек.
Her nesin barıp künde kadagalap otursan sol gözde kanal. Almat'taydım o 3,5 esto var eken. Men bärin arlap çıktım. Men sol şimdi 5-6 estonu tañdadım mesela. 10 eston mağan jetedi. Потому что onun bärin отчётын жасап керек ар адамдычы. Bir günde 3 maşına 4 maşına отчёт жасап керекпиз. Энди киргизгенден кийин onu bir ay уакыт алды го. Сол күндө не иштеп жатканын көрсөтүп отурупбуз. Күндө сиздин машинаңыз турган жок. Мен сиздин темирлер иштеп жатыр. Пластмассада ошо жерде иштеп беремиз. Бүкүлүн биз ошо жерде иштейбиз. Эч кайда сандатпайбыз. Запчасть керек болсо биз өзүбүз алып келип беремиз. Бизде серикстер бар. Что запчастин мен тапсырып берди ол. Өзүнүн акчасы бар. Ол мисалы Алматыда Паленбай 1000 эсто бар дедиңиз го мисалы. Солардын тек гана 5-6 гана таңдадым дедиңиз. Сол калгандардын проблемасы неде сонда? Калгандардын проблемасы ар машина алат, акча жумсап коёт. Уақытлы өткізбейді. Уақытлы өткізбейді сол. Осы ғой, иә? Иә, проблема сода. Уақыты бітпейді. Иә, одан кейін дұрыс жасамайды. Иә. Енді ойлап қараңыздар. Жалпы Алматы, Астана қалалары үлкен нарық қой енді. Шымкенті бар, басқасы бар. Мегаполистер. Мегаполистерде көлік көп, не көп? Көлік көп. Көлік көп жерде осылай эсто да көп болады. Енді қараңыздар. Алматының өзінде осынша эсто бар болса, оның тек қана 5-6 ғана бір көңілге қонымды сапалы жұмысын істейтін болса, қалғандарына шындығында қалғандарының сапасын көтеретін источниктер, мастерлер жетіспейді деп айтасың ашты, демек. Яғни, бөлмейтін бизнес та бұл. Эсто көп, мастерлер де көп, бірақ көбісі сапасы істейді, уақытылы өткізбейді. Енді сапалы өткізетін, сапалы істейтін, уақытылы өткізетін мастерлерге сұраныс көп қой, былай айтқанда. Иә, сұраныс. Сұраныс көп. Ал олар да білмейді, көбінесе ойлап қалады ғой. Қай жерде машина көп тұрса, ол жерде сапасы жоқ. Қай жерде машина көп тұрады, фишка. Сапасы жоқ оның. Яғни сіз бір эстоға барсаңыз, алдында машина үйіліп тұрса, сіз ойлауыңыз мүмкін, ол мынау керемет мастер екен деп. А бірақ ол шындығында нашар мастер да, себебі керемет мастердің эстосының алдында машина тұрмайды, себебі уақытылы бітіп, уақытылы кетіп жатады деген сияқты ғой. Жақсы. Енді мәке осы видеоны көріп отырған жастары болуы мүмкін, осы салаға қызығып жүргендер болуы мүмкін. Именно сізден үйренгісі келетіндер болса, сізге байланысып сұрай ала ма? Сұрай алады әрине. Именно алып сату болсын, болмаса жаңағыдай жөндеу мәселесі болсын, мастер болсын. Қай жерде қандай эсто бар, қай мастер жақсы деген ақпараттар түгел бәрін ала ма? Алып бәрін де ала. Тамаша. Біз онда осында Медет бауырымыздың данный контактісін, инстаграмын, телефонын бәрін қалдырамыз. Кімге қызық байланысып қызығатын осыны кәсіп қылам және мастер болам, мастерлікті кәсіп қылам немесе алып сатуды кәсіп қылам немесе жаңағы клиент тауып мастерлерге жолықтырып ортада делдалдықты кәсіп қылам деген адамдар болатын болса мінекей осы видео сіздерге арналған мәкең барлығына жауап беріп ақпаратпен бөлісуге дайынмын. Осы именно малярлық бояуды, полировка жасауды қанша уақыт үйренуге болады? Енді көлікке қызығатын адамдар болатын болса, енді өзінің сондай үйренгісі келіп, енді көп емес бір айдың ішінде, асып кеткенде бір 2 айдың ішінде үйренуге болады. Енді бұндай сразу енді бұндай қымбаттау машиналар емес, кішкене арзандау машиналар алып, краскілеп үйренсе, одан кейін қолды үйренгеннен кейін қымбаттау машина. Қымбат машинаға қымбат баға айтасың, олардың жақсы ақша түседі. Екіншіден қымбат машиналарды жасау оңай. Оларды қымбат машина, жаңа машиналарды жасау оңай. Олардың детальдары бәрі ешқандай кірмеген, пластмастары бәрі кеппеген, бір дүзу болады бұлардың көбі. Жаңа машинаны жөндеу, енді бірақ оған кішкене опыт, қолды үйренген, өзіне өзі сенімді адам қымбат машинаны қымбат қалып жасайды. Шалқар, енді осыны жаңағы инстаграмда, телеграмда осы жұмыстармен бөлісіп көрсетіп жатсыңдар ғой. Иә, біз инстаграм бұрын енді ондайды ойламаппыз да, ондайды істемеппіз де, қазір бөлісіп істеп жатқанымызды бәрін халықпен бөлісіп, инстаграм ашып, ютуб ашып қазір бөлісіп жатырмыз. Сол инстаграмда әлеуметтік желі арқылы сіздерден көріп қаншалықты үйреніп кете алады? Мен мысалға біз бір бауырымызды үйретіп жатырмыз, ол енді өзі кішкене
немеге техникага өз машинаны жақсы көретін бала екен. Темірге жақын. Темірге жақын, иә. Бұны енді үйрету өте оңай. Бұны бір қатты бір мықты деңгейге жеткізу үшін бір 2 ай, 3 ай сондай жақсы деңгейге өзімен өзі бір машинаны краскілеп кетуге деңгейге жетеді. Ол жасы 11 9-шы класқаны бітірді. Енді осындай балалар жас кішкентай балалар үйреніп жатқанда енді мен ойлаймын, ниет болса желаниесі болатын болса, любой адам үйреніп алуға болады. Енді бұны ақшаны, мысалы, салып, өте жақсы ақша табуға болады. Мысалға, жаңағы хайландер, мынаны таза осымен айналысқанда 3 күн, 4 күн, енді 100 мың теңге табуға болады, 3-4 күннің ішінде. 100-150 мың теңге. Енді жоқ, арасында басқа да машиналар кіреді. Мына Алмас бауырымыз бұл енді өзі үйренгісі кеп, өзі сұрағаннан кейін мен мына машинаны алып бердім. Бұл клиент машинасы емес. Бұл өзіміз сатып алдық 200 мыңға. Осыны толықтай 100% өзі басынан бастап өзі істеп жатыр. Арасында өзіміз қадағалап отырамыз. Өзінің үйренгісі кеп, өзінің ынтасы өте мықты. Сондықтан өзі осы машинаны алып берді. Бұл клиентке емес, сатып алып бердік. Енді осыны толықтай бітіреді. 200 мыңға алып, жөндеп қанша сатуға болады? Енді бір жоқ дегенде бір 700-800 мың деп отырмыз. Бір 200 мың теңгесін салсақ, жұмыс қанша уақыт болады? Енді бір 20 күн, бір айда шығып қалады. Бұл үйше сабағы бар. Колледжде оқиды. Тип қасып істеп жүр ғой, күндізін айналысып отқан жоқ. Күндізін сабағын оқиды, иә. Түстен кейінге болсын, жасайды. Жақсы, ынтасы жақсы, мықты үйреніп алады. Мен өзім ынтасы мықты. Тамаша. Колледж оқып жатқан балаға 200 мың, үстіндегі 800 мың сатса, қанша болады? 400 мың, 600 мың, да? Сондай ақша. 20 күнде 600 мың теңге табу, жақсы, тамаша. Даже жай ғана үйреніп, полировка үйреніп алса да әлем ақша табады. Полировка мысалға 100 доллар, 100 долларын 41 мың теңге. Бұған кететін себептеріңіз 5-ақ мың теңге кетеді. Аты кім бауырым? Дос, есімің не сен? Ерсайын. Ерсайын сияқты жігіттер көп болса, қазақтардың саны көбейеді деп. Осында үйренем деп өзі кеп талпынып, осы жерде жұмыс істеп, әкешесін бағам деп жүрген жігіттер аз ғой. Мысалы, Ерсайын сияқты жігіттер кеп үйренгісі келсе, үйрене алады ма осы жерде? Үйрене алады. Оған біз бәрін жасап береміз, осылай болсын. Оның жағдайы бар да, мүмкіндік бар да. Міне, қараңыздар, міне ғана кішкентай бала, кішкентай сырып алды, соны өз қолымен істеді. Енді өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, бас. Жарты сағат уақытын кетіреді, 5 мың теңгесін ақшасын алады. Бірдеңе жағады ғой, значит. Міне, жағып отырмын, көріп тұрсыз ба? Не ол, қандай жеткісі ол? Полировка деген не болады ол? Жеткісі 74, 75, 76 болады, не көріңіздер ма? Кішкентай балалардың өзі қазіргі ұнта бар бізде. Ерсайын қаншадасың? 16-та, мінекей азаматымыз. Ерсайын қай жердің тумасысың? Қай жердің тумасысың? Тараз. Тараздың тумасы. Енді осындай 16-тағы баласы дегенде үлкен азаматтар неге істемеске? Қолынан кеп үйде бекер жатқанша осыны кәсіп қылып, осыны нан тауып, бала шағасын бақса болады ғой. Әйелдер жұмысқа сақталғанша. Шкуркерлер класс кредит. Бірінші бір детальдан үйленетін болса, адам азамат бала мысалғашы келіп үйленем дегенше, ол 20 күнде бірақ детальдан үйленуге болады. Мысалы, қылмыз ғана жасауға, капотқа бірақ темірден ғана, сыртын ғана жасауға үйленуге болады. Әдемілеп өзі алып, ескі машинаны өзі сатса болады. Мына бір бампер 35 мың. Ал былай ғой. Қанша машина қымбат тұрса, сонша қымбат болады деді. Қанша машина арзан тұрса, сонша арзан болады деді. Енді ол таксистер нелер төлей алмайды ақшасын. Оларға арзан қылу керек. 15 мың теңге, 5 мың теңге. Сондай сырып алды, 5 мың теңге істеді керек. Олар төлей алмайды 15-30 мың теңге. Міне мына Lexus-ты көрдіңіз бе? Алдына ғана істеу керек, міне көрдіңіз бе? Шпаглетпен жасады. Осындай жерде ғана үйреніп алса, жас балалар. Балындай жас балалар. Осындай үйреніп, мына детальге 40 мың теңге алады. Мына деталь 40 мың теңге. Бір күндік жұмыс. 35 мың, 30 мың теңге қалтасына алады, 10 мың теңге мына расход кетеді ары кетсе. Неге үйренгісі келмейді енді біздің қазақ екен? Қазақтың жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар қазақтардың. Біреу балалары көтеріліп жатса, ананың баласы деп айтатындар бар. Өзі істейтін болса, қолынан келмесе де, біреудің баласы көтерілсе, дұрыс емес көзқараспен қарайтындар бар. Ал бірақ мен түсінгенім, басқа азаматтар келіп бізде істеп жатса, неге жел біздің балалар істей алмайды? Бәрі 16 жастағы бала істеп жүр, бәрімізде 9 бітірген балаларымыз бар. Юристика қанша, экономистика қанша, ақша тауып өзі кәсібін домалатсын. Әркім жеке бір өзіне бір не ашсын, қожайын болсын. Бәрінде 3-4 сүйір үйден. Ал шырт түкіріп киініп алып, туфли киіп алып, әңгімелері 1 миллион,
қалтыларында 500 теңге жоқ тамаққа жүрген жігіттер бар. Одан көр осында бірдеңке істесе, қолынан іс келсе, мен 2 жылдың ішінде автокөлік сатып алдым өзіме. Мыналар мен 6 ай болды серіктес болғаныма. Құдайға шүкір, ДТП Алматыда ДТП көп. Болмас енді ол. Құдайға шүкір, ДТП көп. Жоғанды соның бәрі бәке. Ол не оған мақсат? Басы адам аман болсын. Машина жөнделеді. Машина темір табылады, көрдіңіздер ма? Кім не айтса да өзі адал қолмен алады. Қай жерге барса да темір ешқашан өлмейді. Керек кәсіп. Сендердің қастарына келіп, осы жаңағы кішкентай бауырымыз сияқты келіп үйренуге мүмкіндік бар ма? Мүмкіндік. Біз соны қарастырып жатырмыз қазір. Үйретеміз. Алдағы Instagram парақшада айтасыздар ғой. Айтамыз оны. Үйретеміз, бөлісеміз. Иә, шындығында 9-шы класстың баласы үйреніп жатса, әкесіне көмектесем деп бір мамандық қой шындығында. Бір бұл мамандықтарды мысалы қандай мамандық еще бір әр жұмысынан мысалы бір апталық 3-4 күндік жұмыстан 100 000-150 000 теңге табуға болатындай мамандық шындығында үйреніп алатын болса нағыз. Ал оны 4 жыл оқып 5 жыл оқып бір адамдар ондай ақша таппауы мүмкін. Шындығында да. Вот сондықтан бұл қазір өте сұранысқа ие салалардың біреусі деп айтушы едім. Себебі Алматы мегаполис, көліктер қаласы. Көлік болған жерде бу көліктер болады міндетті түрде. А бу көліктер үнемі жөндеуге, ремонт жасауға өте сұранысқа ие болып тұрады. Сұраныс өте жақсы. Алматыдағы көліктердің қанша пайызы солған, жөнделген? 50% солған жөнделген. Алматының халқы мысалы 2 миллионға жуық болатын болса, енді кемінде сол миллионның көлігі бар шындығында. Енді миллионның жартысы 500 000 көлік үнемі несиеленеді жаңағы осы кәсіптің маңайында жөнделеді, соғылады, көлік жер бар жерде соғылмай жүрмейді, сырылмай жүрмейді. Міндетті түрде оған сұраныс болады. Жөндейтін адамға сұраныс болады, мастерлерге сұраныс болады, ол детальдарға сұраныс болады. Сосын алып сатарларға сұраныс болады. Алуға сұраныс бар, сатуға сұраныс бар. Сондықтан көліктің темасы ешқашан тоқтамайтын тема. Осы нарықта үнемі сұранысқа ие болатын тема. Оның ішінде жаңа сату, алу, жөндеу, ортадағы жаңағы клиент тауып мастерге жолықтыру деген сияқты детальдарды сату, запчаст сату, соның барлығы ішінде осының бәрінің қайсы сферасына болса да біреусіне кіріп кәсіп жасауға толыққанды мүмкіндік бар. Жаңағы тем более жаңағы оның ішінде қазақ аудиторияға, қазақ бауырларымызға. Себебі осы нарықтың 80-90% басқа ұлттар, орыс ұлтынан бастап басқа ұлттардың барлығы көбісі еленіп алған. Түрік, ауған, тәжік бауырларымыз түгел осы нарыққа кіріп алған, нәпақасын тауып жатыр, кәсіп жасап жатыр. Қазақ бауырларымыз өте аз. Өзі шебер болып, өзі кәсіп жасап жатқан, осыдан пайда көріп жатқан қазақ бауырларымыз өте аз. Сондықтан осы өзіміздің ел болғаннан, өзіміз жер болғаннан кейін, өзіміздің нарық болғаннан кейін қазақ бауырларымыздың көп болғаны, қазақ бауырларымыз осы нарыққа кіргені абзалырақ, тиімдірек. Келісесіз ғой? Сондықтан техникаға барынша өзіміздің қазақтарға тапсырған, қазақтарға сеніп берген дұрысырақ. Тұрсынбек Қабатов айтқан секілді, бір теміріміз бұзылса, сол орысқа апарғанға жақындай жақсы көріп тұрамыз дейді. А бірақ қазақтардың да қолынан келеді түсіндіңдер. Істейім десе, үйренем десе ниет бар болса. Солай ма, мәке? Иә, солай. Мен айтайын дегенім тағы қосып, қазақ бауырларым үйренсе екен, осылар нәпақасын тауып, чем үйінде біреуге құл болып 120 000 теңге азаннан кешке дейін барып, сол уақытын жоғалтып, сол жұмысына барып, нервісін жеп, 4-5 сағат ұйықтағаннан көрі, өз үйінде әркім өз кәсібін ашып, біреу барпер істей алса, біреу полировка жасай алса, біреу фарды жасай алса, біреу пленка жасай алатын, біреу тонировка жасай алатын болса, оның бәрі кәсіп қой, оның бәрі ақша қой. Оның бәрін далада жатқан өзімізге газ баллон орната алса, бәрін өз алса екен деп ойлаймын. Өзіміздің Қазақстанда әркім, мен Өзбекстанға бардым, әркімнің үйінде балық нетіп жатыр, әркім өз үйінде еңбек етіп жатыр. Даже кішкентай жерге агро тегіп жатыр. Ә біздің қазақтар айтқандарына қарасаңыз, несі сай емес.
не кәсібі жоқ. Өздері квартира тұрады, әңгімелерін қарасаң ұрсат. Бірақ ақыл айтқанға мәстір. Әркім өз несімен көрсетсе, мен соған мал боламын. Әкешесін сыйласа, чем әкешесі біреуге жұмыс істеп, құл болғаннан гөрі, шешесі мен әкесін демалуға жіберсе, жазбай. Қыста құрылыққа жіберсе, әр қазақта нетсе деп ойлаймын. Әкешесі 60, еркектер 60-тан көп аспайды, 70-ке дейін барадар кетсе. Соның бәрін өзіміздің қазақ бауырларымыз сөйтіп істесе екен деп. Бәріміздің бала шағамыз ертең бізден үлгі алса екен деп ойлаймын. Біздің де бала шағамыз сөйтіп бізге астымызға машина, басымызға не тегін дүние келмейді. Тек еңбекпен келеді. Істесін, үйренсін. Бол, мен солай айтамын деген. Жақсы, мәке. Аламанда не алдыңыз? Мен алаштың идеясын көрдім, что бір әр қазағым қарындасын деген рухын көтеруді қазақтың. Мен бұрын ойлайтынмын, өзім жесем, өзім болсам деп. Сөйтсем олай емес. Бір кішігірім болса пайдам тисе екен деп, Қазақстанның бір үлесін қоссам деп. Менің арманым сол. Ағайдың, сондай тәрбие алдым. Мен ағайдан көрдім, өтірік айтуды болмайтынын, біреуге қиянат жасауға болмайтынын. Біреудің енді несін, біреудің нәпақасын тартып алып жүруге болмайтынын түсіндім. Әркім өз несімен ісімен болысатын болса, әркім өз маманының ісі болатын болса, соны. Мінекі достар, бүгін тағы да жақсы пайдалы осы бір кәсіпті еже-тежелі ашып беріп, көрсетіп беріп деп ойлаймын. Медет бауырымызбен, Шалқар бауырымызбен, да, вот мінекі барынша. Шындығында Алматыда, Астанада, Шымкент секілді мегаполис қалаларда осы сала өте жоғары сұранысқа ие сала. Яғни машинаны жөндеу, кастап құрап саласы, яғни жөндеу арқылы табыс табу, екінші алып сату. Алып сату арқылы табыс табу, біреудің машинасын сатып беру, немесе біреуге машина алып беру, немесе барып оценка жасап беру, жаңағы солған көліктерге мысалы спорный жағдай болған кезде барып осылардың барлығы үлкен сала. Ол жағынан бізге Медет мастер шебер, ал жөндеу жағынан Шалқар шебер. Екі жақты біріктіріп отырып бір кереметтей видео шығарды деп ойлаймын. Сіздерге пайдалы, қызық болды деп ойлаймын. Ішінен керекті, өзіңізге қажетті ақпараттарды алдыңыз деп ойлаймын. Енді бірінші орында Бизнес бастаудың YouTube каналына жазылып қойыңыздар. Екінші орында осы жігіттердің әлеумет желілеріне жазылып қойыңыздар, егер сізге осы сала қызық болса. Себебі бұл жігіттер алдағы уақытта осы саланың егжей-тегжейлі қыр-сырымен, фишкаларымен бөлісуді қолға алып отыр. Тегін. Инстаграм каналдарында мінекі осы көлікті Атидоп қалай келді, қалай бастады, қалай істеп жатыр, оны қалай алды, қалай сатты деген жағдайды Атидоп басынан бастап соңына дейін, аяғына дейін бақылай аласыздар. Сондықтан осы жігіттердің әлеуметтік желілеріне тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Шындығында Қазақстанда кәсіп жасауға үлкен мүмкіндік бар. Оның ішінде осы автокөлік саласы, автосервис саласында өте үлкен. Алматының өзінде 2 миллион халық бар деп қарайтын болсақ, оның тең жартысында көлік бар деп санайтын болсақ, просто мысал ретінде жобамен миллионында көлік бар, миллион адамда. Бір адамның өзінде бірнеше көлік болуы мүмкін мысалы. Миллион көлік, бұл жерге қанша мастер болса да, қанша алып сатушы болса да көпті кетпейді. Бәріне айналысатын көлік табылады, бәріне жөндейтін көлік табылады, бәріне алып сататын көлік табылады. Тек қана сіз сол нарыққа кіріп, үйреніп алып, осыны кәсіп қылсаңыз болды. Осымен бүгінгі видеомыз тамам. Барынша өзіміздің қолымызда болсын барлық кәсіп. Алып сату болсын, көлікті жөндеу болсын, басқасы болсын, шындығында бұл нарықта орыстарды көріп жатамыз, түріктерді көріп жатамыз, басқа ұлттарды көріп жатамыз. Неге өзіміздің қарагөз қазақтар айналыспасқа? Қолдан келетін қарапайым дүниелер, істеуге, жасауға, үйренуге болатын дүниелер. Неге сіз алып осын айналыспасқа? Осы қазақтың нарығын қазақ қана жаулау керек. Қазақтардың қолында осы кәсіптер болу керек деп ойлаймын. Сізге осы видео ұнаған болса, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз. Енді тек қана қазақтарды ғана айтты деп айыпқа бұйырмаңыздар, басқа ұлттың көрермендері. Енді жалпы нарықтың бостығын, нарықта жұмыс жасауға болатын, осы кәсіпте жақсы ақша табуға болатын жетелі айтып түсіндірдік деп ойлаймын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.